ы сіздің ойыңызша қалай тендерді бизнес ретінде қарауға бола ма тендер жарымжан бизнес деп айтар едім тендер сол аңшы сияқты ал аңшыда кепілдік жоқ аңшы әйтеуір бір сәтін салса бірдеңе атып әкеледі сәтін салмаса атып әкеле алмайды бір алла біледі қашан қай жерден атып алалатынын сіздің ойыңызша қалай тендерді бизнес ретінде қарауға болама ма тендер жарымжан бизнес деп айтар едім тендерді бизнестеп былай бір ақ немеде айтуға болады айталық мал бағумен салыстырайықшы бәріміз ауылдың адамдарыбыз мал бағуды білеміз да бұл гарантированный деген сөз бар 100 пайыз кепілдік беретін егер сен қой баға алсаң сиыр баға алсаң түйе баға алсаң жылқы баға алсаң да онда ол сенде 100 пайыз кепілдік бере аласың дұрыс баға алсаң жем шөбін бере алсаңау ауырса, ауырса емдей алсаң дұрыстап бұзаулата алсаң құлындата алсаң мал болғаннан кейін бәрі сатылады оған сенің жүз пайыз кепілдігің бар ал аңшыда кепілдік жоқ аңшы әйтеуір бір сәтін салса кетті мұлтығын сүйретіп бірдеңе атып әкеледі сәтін салмаса атып әкеле алмайды тендер сол аңшы сияқты кәсіппен айналысқан адам жаңағы қой баққан сиыр баққан адам сияқты да сиырын бағып отыр айран құртын жасап болмаса былай сүтін сатып отыр бұзауын алып сатып отыр сиырынәі сол бұзау өскеннен кейін сатып отыр ол біледі қашан қаншама шығын кететінін қанша табыс табатынын ал аңшынікі бір алла біледі қашан қай жерден атып алылатынын ол бір екінші сиыр бағатын адам қой баға алмайды көбінесе енді адам бір нәрседе маман болады мысалы мен де айналыстым түйемен жылқымен төрт бес жыл уақытым кетті қанша деген ауылда өстім білгеніммен білетінім менің бес ақ пайыз екен жүз пайыздың ішінде ал енді малдың тілетін білетін адамдар басқа екен сондықтан біраз әуреленіп бүкіл малымды өткізіп бердім бірақ қымызымды өндіріп жатырмын енді тендер деген нәрсе мынандай егер сен бір ақ нәрсемен айналыссаң мысалы орг техника мысалы компьютер ма мысалы аяқ киім ба аяқ киімді өндіріп сол тендерге беріп отырсаң онда ол бизнес деп айтуға болады мысалы әскер адамдары бар да түрме бар бәріне аяқ киім керек қой сен мысалы керізбеті тігіп жатрсың тендерге қатынасасың да ұтып аласың бітті ол сенің бизнес үнемі үкімет сатып алатын қандай бір нәрсе бар соны өндіріп жатсың болмаса соны бір жерден әкелесің мамансың ал бір күні аяқ киім бір жақтан алып келіп өзіңше саттың бір күні бір компьютер бір күні машина тағы бірдеңке кез келген адам бір салада маман болуға тиіс маман болмағандықтан мен қаншама адамдарды білем. тендерге қатынасады ананың қыр сырын білмейді әкеген нәрсесін аналар қабылдап алмай қояды бір бауырларым болған ресейден мына мұнайшыларға үлкен ауыр техника алып келді келсе бірақ біраз параметрлер келмейді алмады банкрот болды сондықтан тендерге қатынасқан адам жартылай ғана негізгі оны тұрақты бизнес деп айтуға болмайды бизнес деген не ол жүйе ол мысалы мәскмты мен тоқсан төртінші жылы алдым міне жиырма төрт жыл болды ма мен жылына бір ақ рет барамын ба, осы алғаннан кейін бір екі жылда еңбегім сіңді жүйеге қойып тастадым алмаға сияқты өсіп жатыр гарантированно бизнес деген осы ал тендерде гарантия бар ма тендерде гарантия жоқ енді оны былай уақытша айналысуға болады алғашқы қаражат тауып алғашқы капитал тауып келу үшін бірақ қауіп өте көп